Мына біз оқып жатқан намаз үлгісінің өзі қалай? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям әр қалаға барған кезде әртүрлі үлгіде оқыды намазды. Рафилай мен оқыды, қолын байламай тұрды, қолын байлап тұрды, әр жерде әртүрлі оқыды. Әр қалаға барған кезде. Сіз жерлер солай көріп қалды пайғамбарымыздың намаз үлгілерін. Біздің мазхабта ғана, Абу Ханиф мазхабында ғана намаз әйел мен еркектің намазын бөлген. Басқаларда бірде бәрінде. Не үшін бөлді? Абу Ханифа және де оның мақсатына қарады. Хадистің мақсатына қарады. Мына былай тәкбір алып, қолды былай байлау хадисті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям кімге үйреткен еді? Әйел кісіге үйреткен еді намазда. Сен намазды бүйтіп оқығаның абзал деп. Не үшін? Оның әурет жерлері жабық тұру. Біз секілді қолын көтеріп алып тұрса, көкірегі шығып тұрса не қылды? Оның ұят жерлері басқа сыртта көргендер шахуат ояна бастайды да. Біз секілді қолын күндікке ұстап тұрса, көкірегінен шығып тұрады не қылады? Тағы көрген адамның шахуаты оянады. Біз секілді рукуге қатты барса не қылады? Еңкейсе, басқа көрген адамдардың шахуаты оянады. Сондықтан пайғамбарымыз айтса, ол әйел кісі не қылды? Былай тәкбір алып, қолын былай байлап, қатты еңкеймей, санына қолын қойып еңкеюді. Сәждеге барған кезде екі несін жерге тигізіп төсеп, денесіне қымтанып, екі санын ішіне тигізіп қымтанып жатуды үйреткен еді ол әйел кісіге намаз үлгісін. Не үшін? Ұят жерлер жабық болу үшін еді. Ал бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның намаз үлгісі олай емес қой өзінің. Әйел кісі солай үйретіп тұр ғой. Абу Ханифа сондықтан не қылды? Әйелдер осылай оқыған абзал деді. Ұят жерлер жабық болады деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бекерге ол әйел кісіге олай үйреткен жоқ деді. Ал енді Абдулла бин Масуд үлкен сахаба. Иракқа келген кезде ол кісіден адамдар сұрады. Біз намаз киіп, қандай киіпте оқуда біз тартысқа батырық деді. Әркім әртүрлі намаз оқып отыр үлгіде. Бізге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям намазды қайтып оқығанын көрсетіп беріңізші деді. Сол кезде Абдулла бин Масуд рахимахуллах осыны не қылды? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өмірден өтетін ең соңғы намаз үлгісі былай еді деп екі рәкат намаз оқып көрсетті. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өмірден өтетін кездегі ең соңғы намаз үлгісі былай деп екі рәкат намаз оқып көрсетті Абдулла бин Масуд. Абу Ханифа соны алды да. Алдың әртүрлі оқыған намаз үлгілері не болып кетті енді? Абу Ханифаның көз алдында дайып болып кетті. Әлсіз болды, күші жойылып кетті. Ондай намаз оқу түр тәсілдер жоқ енді. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ең соңғы намаз үлгісін қалай өзгертті? Солай өзгеру керек болды бүкіл адамдар. Ол қалай оқып берді? Екі қолын тәкбір алған кезде мына құлақ жұмсағына дейін көтерді. Кейбіреулер осы хадисті бұрмалап түсінеді да, не деп түсініп алады? Қолды мына жерде алады да, ауызға құм үшін. Тәкбірді бүйтіп алып атады да, әйелдер секілді. Ол қалай мына жер қолы болуы мүмкін? Ұрғы жасасаң осы жерден кесе ме, сенің саусағың ұшынан кесіп тастай ма қолыңды? Абу Ханифа не деді? Сауатта қолды мына жерде айтамыз деді. Ұрғы жасаған адам қолын қайдан кеседі? Мына білезіктен кеседі. Мына жерден кеседі қолды. Демек қол деген осы. Мына жаққа қарай шындақ болып кетті енді ол. Олай болады екен, былай тұрған кезде мына саусағың соған тұра келіп тұр ма? Ол қолың осы жеріне дейін көтерілсін деді, мына құлақ жұмсағына дейін, мына жерге дейін. Сөз ба? Мына құлаққа бүйтіп тигізу шарт емес ол саусақты. Тигізе абзал дейді. Не үшін? Бір қолың былай, бір қолың былай екенін білмей қалмау үшін, екі қолың бірдей көтерілген білу үшін ғана тигізсе болады. Мына Абдулла бин Масудтың хадисін осылай түсіндірді ғалымдар. Сөйтіп не қылды ол кісі? Екі қолын кіндіктің астына байлады. Үстіне емес. Кіндіктің өзіне емес, кіндіктің астына байлады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ең соңғы намаз үлгісі осы деп тұрып, екі рәкат намаз оқып көрсетті. Ирак қаласына барды. Кіндіктің не қаяғына байлады? Астына. Абдулла бин Масуд өзі көрсетіп тұрып оқыды намазды. Не үшін істеді? Фитна жойылу үшін. Ең соңғы үлгісін көрсетіп бере, осыдан тоқтаңдар деді. Міне Абу Ханифа осы сахабаның өзі екі рәкат намаз оқып тұрып көрсеткен ең соңғы үлгісі деген несін сахабаның амалын алып тұр. Айттым сіздерге, сахабаның сөзі мен амалы қарсы келіп қалды ма, сөзін тастайды да амалын алады Абу Ханифа. Имам Шафии не қылады? Керісіншесі, ол бола береді дейді. Сөзін алсаң да бола береді, амалын алсаң да бола береді дейді. Сөз сахифа ала береміз біз дейді. Қайсы дұрысырақ болып тұр енді? Сахаба өзі бір хадисті айтып, бірақ оны өзі амал етіп тұрса, сөзін тастайсың, амалын аласың да, себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзгерткенін көрді да ол амалды. Сахабалар ешқашан пайғамбарымыздың істеген ісіне қарсы келмейді. Бір жерде еңкейіп өтсе, оның бойы кішкене болса, жерде еңкейіп өтеді да ол.
сүннетке амал ету үшін. Жүзе жүз деген олар, өз еркен емес. Міне, сондықтан да бұл шариғатты дұрыс түсінуіміз үшін біз масхаппен жүру керекпіз. Масхаптағы төрт қалымның қайсысын тезіп барсаң да пайғамбарымыз сарасаған болады, тіріледі. Кеше намаз оқып үйреніп алып, оның бәрін жоққа шығарған оңбағандар тырнағына арзымайды олардың. Өзі адасып жүр, өзіне адастырып жүр. Сондықтан осы уақытқа дейін біз масхап ұстанып ата-бабамыз осы тура жолменен бөлінбей келген. Қазір осы соңғы жылдарда ғана масхап ұстанбаймын деп бөліне бастап, мұсылмандардың саны не істеп жатыр, адыра жатыр, бір-бірінен топтардың саны көбейіп жатыр да. Яғни ақыреттің жақындағандығы. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям деді, ақырет жақындаған кезде фитна заман болады. Фитна заман болған кезде көпшілік жақтабыңдар деді. Менің үмметім көпшіліктің үстіне жиналмайды деді. Яғни көпшілік адаспайды деген сөз. Көпшілік адасып кеткен деген өзі адасып кеткен де олар. Дүние жүзінің бәрі 85-90% мұсылмандар осы төрт масхаппен жүріп келе жатыр да. Олар не істеген? Бәрін адастырып жібереді да. Біз тура жоламыз дейді да. Қалай сен тура жолда боласың сен? Көпшілік адасып кетіп, асылық тура жолда бола қалып деген сөз ол надандық. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сахих хадисіне қарсы шығушылық. Бүкіл дүние жүзі осы ғалымдардың жолымен жүріп жатыр.